Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Теміртау қаласындағы жөндеу жұмыстары жүріп жатқан 5 нысанды аралап қайтты. Облыс әкімі мердігерлердің кейбіріне ескерту жасаса, кейбірінің жұмысын жоғары бағалады. Қарағандыда көзі нашар көретін балаларға арналған мектеп-интернатының құрылысы аяқталды. 160 орынға шақырылған білім ошағы биылғы оқу жылында пайдалануға берілмек. Бірлескен Каспласт, Бекенпласт компаниялары 5000 тоннаға дейін полипропиленнен жасалатын, 105 тонна полиэтиленнен жасалатын өнімдер өндіреді. 2011 жылы құрылған кәсіпорын әлемдегі соңғы технологиямен өнім дайындайтын 4 зауыттың бірі. Облыс әкімі Ерлан Қошанов іссапарымен Теміртауға барып, құрылыс нысандарын аралады. Бүгінде Теміртауда 5 нысан салынып жатыр. Онда көше жолдары, балалар және жасөспірімдер орталығы мен аулалар, саябақ, көпір жөнделіп жатыр. Бұл нысандар биылғы жылы қолданысқа берілмек. Ерлан Қошанов бүгінгі жұмыс сапарын Теміртау қаласындағы Қарағанды көшесінен Байсейітова көшесіне дейін салынып жатқан жолдан бастады. Оны Жібек жолы мердігер компаниясы атқарып жатыр. Жоспар бойынша мердігер компания жолды жүргіншілер соқпағын, бордюрлер жөнде басқа да жол құрылыстарын жүргізбек. Жөнделетін жолдың ара қашықтығы шамамен 9300 шаршы метрді құрайды. Шілденің 30-ына дейін құрылыс жұмыстары аяқталады дейді мердігерлер. Аймақ басшысы келесі сапарында әлематты балалар және жасөспірімдер орталығына барды. Мұнда нысанның шатыры салынып, жол төсеніштері төселіп, ғимараттың сыртына қоршау жүргізілмек. Жастар орталығын Асар Кезет компаниясы жөндеуде. Бұл орталық Теміртаудағы ірі білім ошақтарының бірі. Бұрынғы пионерлер үйіне 50 жыл болған. Осынау білім мекемесіне 500-дей бала келеді екен. Ғимараттың акт залының төбесі құлап тұрғанымен жөндеу жоспарына енбеген. Облыс әкімі жергілікті шенеуніктерге жастар орталығының төбесін өз қаржыларына жөндеуді ескертті. Ерлан Қошанов одан кейін Блюхер көшесінен Республика даңғылына дейінгі жолдардың жөндеу жұмыстарымен танысты. Бұл учаскеде 5 шақырымдық жол құрылысы атқарылмақ. Тас жолды Армстрой компаниясы жөндеп жатыр. Аймақ басшысы келесі жолы тендер бөлінгенде бұл мекемені қара тізімге енгізетінін атап өтті. Армстрой мердігер компаниясы Теміртау, Қарағанды, Жезқазған жолдарына құрылыс жұмыстарын жүргізген. Алайда жөнделген жолдардың бәрі де бір жылға шыдамайды екен. Сонда яғы облыс әкімі көшелердегі аулаларды өз қаржысына жөндеп жатқан кәсіпкерлерге ризалығын білдірді. Теміртау қаласы әкімінің айтуынша, кәсіпкерлер көпшілікке қажетті ұсыныстарды жерде қалдырмайды дейді. Біз осы қалада тұрып жатырмыз. Кәсіпкерлермен бірге жұмыс істейміз. Осында жұмыс жасаймыз. Осы қалада тұрып өмір сүріп жатқан соң әркім өз туған жеріне көмектесуі тиіс қой. Ал аймақ басшысы қала саябағына барғанда ArcelorMittal компаниясының туған жер бағдарламасы аясында атқарып жатқан жұмыстарымен танысты. Аталмыш мекеме би алаңы мен екі спорт алаңына құрылыс жүргізіп, жол төсеніштерін төсеп, жарықтандыру шараларын атқаруда. Құрылыс нысанының аумағы 1 гектар жерді құрайды. Бұл істердің барлығы қазанның біріне дейін орындалу керек. Тиісті шаралар негізінен компания қаржысына жасалуда. Бюджеттен тек бейне камераға ғана қаржы бөлінген. Основная танцевальная площадка и две спортивных площадки. Это баскетбольная и волейбольная площадка, которые расположены на другой части. Ерлан Жақанұлы бүгінгі сапарының соңында қала сыртындағы көпірді барып көрді. Онда Ритм компаниясы көпірді жөндеп жатыр. Мердігерлердің айтуынша, қазіргі битумдар нашар. Бұрынғы Ресейден әкелінетін құрылыс материалдары өте сапалы болатын. Қазіргі павлодарлық битумның сапасы өте төмен дейді компания басшысы. Бұл мекеме 47 шақырымдық жол жөндеуде. Ол жолдың жартысы жасалып, тамыздың соңына дейін бар жұмыс атқарылмақ. Оған қоса қаладағы суағарлар жөнделіп, бағдаршамдар жаңартылуда. Меняем светофоры на двух площадях. Екі алаңның бағдаршамдарын ауыстырып жатырмыз. Бейбітшілік қиылысы мен металлургтер көшелерінің жолдары жөнделіп, ертең асфальт төселеді. Депутаттар корпусы, қоғамдық кеңес мүшелері, мердігерлер бәріміз бірлесе кеңесіп, жолдарды бақылау аламыз. Аймақ басшысы жалпы құрылыс жұмыстарына оң бағасын берді. Сонымен қатар Теміртау қаласының әкіміне бар шаруаны сапалы жасау үшін мердігерлердің жұмыстарына бақылау жүргізуді тапсырды. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда көзі нашар көретін балаларға арналған мектеп-интернатының құрылысы аяқталды. 160 орынға шақталған білім ошағы биылғы оқу жылында пайдалануға беріледі. Соңғы үлгідегі технологиялармен жарақталған нысанды қолданысқа бермес бұрын аймақ басшысы Ерлан Қошанов оқу ғимаратының құрылыс сапасымен танысып шықты.
Қарағандыдағы облыстық көзі нашар көретін балаларға арналған мектеп еліміз бойынша ең үздік оқу орталарының қатарына кіреді. Жалғыз орталық аймақтан емес, барлық облыстардан балалар қабылдайтын мектептің бұрынғы ғимарат ескіріп оқушыларға тарлық еткен. Енді 2017 жылдың 42 айынан бастап мектеп-интернаттың су жаңа ғимаратында алғашқы қоңырауын естілетін болады. На сегодняшний день школа завершена. Все объемы. А вот недавно были споры. Все завершены? Все завершены, да. Там другая подрядная организация подавала суд на результаты конкурса. Но, в принципе, судебные процессы все мы выиграли. Понятно, история знакома. Да. Нысанды қолданысқа бермес бұрын аяқталған құрылыстың сапасымен танысып шыққан аймақ басшысы жалпы оқу ғимаратына оң бағасын берді. Бірақ кемшіліктерде жоқ емес. Спорт залдағы сарғайған төбелерді байқаған облыс әкімі мердігер компания басшысына оқулықтарды дереу түзеуді тапсырды. Когда с 1 сентября поступает учитель, до этого надо все недостатки вы контролируете, чтобы это вам вопрос. Соңғы 10 жылдан бері даудың астында жүрген бұл ғимараттың құрылысы 2007 жылы басталған болатын. Бірақ 2009 жылы тапсырыс беруші мен мердігер компанияның арасындағы келіспеушіліктің арты сотта жалғасып, ғимарат аяқсыз қалған. 2015 жылы нысан Қарағанды облыс әкімдігінің меншігіне өтіп, нәтижесінде мектептің құрылысы жалғасады. Более 6 лет здание оставалось в бесхозном состоянии. Бұл ғимарат 6 жыл бойы қараусыз қалған. Тек 2015 жылы Қарағанды облыс әкімдігі алған соң Нұрлы жол бағдарламасының шеңберінде құрылысты қайта жалғастырдық. Бүгінгі таңда нысан пайдалануға дайын. Балалар үшін барлық жағдай жасалған. Асхана, жатын орын, ойын алаңы бәрі бар. Енді 42-ден бастап мектеп өз жұмысын бастайды. 300 балаға шақталған жаңа ғимарат ірі 8 блоктан тұрады. Мұнда оқушылар үшін арнайы жабдықталған кітапхана, спорт залдары бар. Сондай-ақ балалардың бос уақыттары үшін ешбір мектепте жоқ кинотеатр да салынған. Айта кетейік, бұл мектептің тек 160 орны көзі нашар көретін балаларға берілетіндіктен қалған 140 орын үміт оңалту орталығының иелігіне өтпек. Областная специализированная школа интернат. Бұл мектеп облыстық маңызы бар оқу нысаны. Бұрын көзін ашар көретін балаларға арналған мектептің ғимараты Михайлов ықшам ауданында болған. Бала санының артқанына және басқа да қажеттіліктерге байланысты осы жаңа нысанға көшірілді. Ал бұрынғы ғимарат қыздарға арналған қазақ түрік лицейіне берілді. Сондай-ақ бұл оқу ғимараты үлкен болғандықтан жартысын үміт оңалту орталығы пайдаланады. Қазір құрылысы толық аяқталған мектеп-интернат әлі де комиссия қабылдауынан өтпеген. Аймақ басшысы айтқан кемшіліктер түзелгеннен кейін ғана оқу ордасы пайдалануға беріледі. Ал Қарағанды облыстық құрылыс басқармасы кепілдік мерзімі саналатын 3 жылдың ішінде сынған құлаған жерлердің бәрі мердігер компанияның қаражатынан жөнделеді деп сендірді. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бірлескен Қазпласт, Бекенпласт компаниялары 5000 тоннаға дейін полипропиленен жасалатын, 105 тоннаға дейін полиэтиленен жасалатын өнімдер өндіреді. Кәсіпорын кәріз құбырлары мен балалардың кешенді ойын алаңдарына қажетті заттар, ыдыстар, жалпы экологиялық таза өнімдер дайындайды. 2011 жылы құрылған кәсіпорын әлемдегі соңғы технологиямен өнім өндіретін 4 зауыттың бірі. Өндіріс ошағының директоры 100 жаңа есім бағдарламасына енген қарағандылықтардың бірі. Мұндай кәсіпорын Италия, Араб әмірліктерінде және Германияда ғана бар. Зауытта 50-дей адам жұмыс істейді. Маусым кезінде қосымша жұмыскерлер алынады. Технология немістердікі болғандықтан мамандар компания есебінен Германияда оқытылады. Зауыттың өнімдері полипропиленді иілгіш көпірленген құбырлар Қырғызстан, Өзбекстан, Моңғолия, Ресей елдеріне экспортталуда. Кәсіпорында барлық үрдіс автоматты түрде атқарылады. Бүгінде зауыттың өнімдері еліміздің 60% нарығын қамтиды. Дағдарыс уақытында да компанияның өндірісі даму үстінде. В будущем мы планируем расширять наш завод. Біз болашақта зауытымызды кеңейтіп, өнімдеріміздің сапасын арттыруды көздеп отырмыз. Алдағы уақытта бәсекелестікті арттырып, ТМД елдерінде ғана емес, әлемдік деңгейдегі бірден бір кәсіпорын болуға ұмтыламыз. Сергей Водько, қалалық мәслихаттың депутаты, облыстық Нұр Отан партиясы филиалының саяси бюро мүшесі. Сондай-ақ Водько бастаған компания әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға, қауіпті аурумен ауыратын науқастарға, мүмкіндігі шектеулі жандарға, спортшыларға көмектесуде. Биыл зауыт қаладағы ең үздік әлеуметтік мекеме атанған. Кәсіпорын туған жер бағдарламасы аясында қаламыздағы балалардың 6 кешенді ойын алаңын салған. Біздің зауытымыз өркендеп, өсіп келе жатыр. Жалақымыз жақсы көтеріліп, жыл сайын көтеріліп жатыр. Зауытымыз жақсы жұмыс істесе, ай сайын сыйақы аламыз. Әлеуметтік бағдарламалар бойынша біз қаламыз үшін ойын сауық комплекстерін салып жатырмыз. Ардагерлерге көмек жасап жатырмыз.
негізінен полипропиленді гофрленген иілгіш құбырлар кәріздерге пайдаланылады. Ал полиэтилиннен жылы қаптамалар ойын алаңдарына қажетті заттар дайындалады. Сондай-ақ зауыт өнімдері әлемдік стандартпен жасалады. Алдағы уақытта кәсіпорынның аясы кеңейтіліп, әлеуметтік бағдарламаларды жүзеге асыру жоспарлануда. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті 1983 жылы туған Мұхамедияров Ришат Фаритұлына іздеу жариялайды. Ришат ағымдағы жылдың 4-ші маусымында сағат таңғы 10-дар шамасында Майқұдықтағы Восток 1 шағын ауданындағы үйінен шығып кетіп қайта оралмаған. Айрықша белгілері бойы 180 сантиметр, арық денелі, үстінде ақ жейдесі мен қысқа көк түсті қысқа балақты шалбары болған. Экранда көрсетілген адамды көрген білгендер болса, жаңа Майқұдық полиция бөліміне хабарласуларын сұраймыз. Қарағандыда электр желілерін жаңарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осы бағытта қала бойынша жаңа орталық тарату станциясы мен 10 қосалқы трансформатор іске қосылған болатын. Аталған жұмыстардың барлығы 2020 жылға дейінгі жоспарланған инвестициялық бағдарламаның аясында жүзеге асырылуда. Қазіргі таңда еліміз бойынша Қарағанды энергетикалық жүйесі ең үздік және сенімді электр таратушылардың бірі болып табылады. Оның бірден бір дәлел ретінде Қарағанды жарық компаниясы ағымдағы жылдың даму жоспарына сай сапалы электр энергиясын ұсыну бағдарламасы бойынша ауқымды жаңғырту жұмыстарын жүргізуде. Бұл бағдарламаның жалпы аумағы жаңа қала Октябрь, оңтүстік шығыс, Федоров аудандарын қамтиды. Сондай-ақ ағымдағы жылдың жоспарында Тихонов және Пришахтинск бағытындағы электр желілерін жаңартып, сенімділігі мен әлеуетін арттыру жұмыстары қарастырылған. Данная программа у нас будет реализация намечена на период 16-20 года. Бұл электр желілерін жаңғырту бағдарламалары 2016-2020 жылға жоспарланған. Қазір бұл жоспар бойынша жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Биыл қаламыздағы электр мәселелері қиында аудандардың жағдайын толық шешеміз. Сондай-ақ Қарағанды мен 3-ші жылыту орталығын байланыстыратын желіні жаңартамыз. Ал 2018 жылы осындай 90 шақырым болатын желіні заманауи сымдармен алмастыру жоспарда бар. Қарағанды жарық компаниясының мамандары желілерді жаңарту барысында ең озық заманауи материалдар мен технологияларды пайдалануда. Атап айтқанда электр сымдарын оқшаулауға тігілген полиэтилен қолданғандықтан желілердің өткізгіштік қасиеті де артқан. Осындай жаңғырту шараларының нәтижесінде қаладағы электр жабдықтау жұмысының сапасы мен сенімділігі айтарлықтай жақсарғандығын атап өткен жөн. Жаңадар Мәкен Жасалық, Нұртай Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келісін аппараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалығыңызмен бөліскім келсе, редакциямыздың 42049 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Аман болыңыз.